Биылғы жеті айда еліміздегі екінші деңгейлі банктер ел экономикасына 8,1 триллион теңге қарыз берді. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңіндегі көрсеткіштен 12,7%-ке артық. Жалпы 2018 жыл бойына екінші деңгейлі банктер 13,5 триллион теңге несие берді. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 24%-ке көп. Атап айтсақ, былтыр өнеркәсіп секторына 2,1 триллион, өңдеу өнеркәсібіне 1,5 триллион, ал тау-кен өндірісі саласына 466,7 миллиард теңге несие берілген. Десе де былтыр ауыл шаруашылығы саласын несиелеу 36,3%-ке кеміп, 112 миллиард теңгені құрады. Өткен жылдың қорытындысы бойынша қарыздардың 45,5%-ы ұзақ мерзімді несиенің үлесінде. Оның жалпы құны 6 триллион теңгеден асады. Жаңалықтарымызды сәлден кейін жалғастырамыз. Алыстамаңыздар. Жеті лотереясына қатыс. Үш санды тауып, 50 мың теңге ұтып ал. Бар болғаны 2 санды тауып, 5 мың теңге ұтып ал. Бір санды тапқанға да ұтыс бар. Ұтыс дұду 100 теңге. Толық ақпарат S-жұлдыз нүкте кейзет сайтында. Биылғы жеті айда қазақстандық банктердегі салымдардың жалпы сомасы 15,124 триллион теңгені құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 1,3%-ке аз. Оның 57,2%-і бөлшек және Қазақстан тұрғыны болып саналмайтын азаматтардың үлесінде. Бөлшек салымның 87,3%-і шұғыл салымдарға тиесілі. Мұндағы теңгенің үлесі 50%-тен асады. Оның құны шамамен 3,196 триллион теңге. Өткен жылдың сәйкес кезеңіндегі сомадан 3,5%-ке көп. Салымшылардың 53%-ы ұзақ мерзімді депозит ашқан, ұзақ мерзімді салымдарда да теңгенің үлесі басым, қазақстандықтар 2,9 триллион теңгенің депозитін ашқан. Дегенмен бұл былтырғыдан төмен. Жеке адамдардың
қысқа мерзімді депозиттер 12,2% артса, ұзақ мерзімді салымдар 2,4% кеміген. Айта кетейік, Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының жаңа ережесі бойынша салымдарға сияқының мөлшерлемесі ай сайын жариялану тұруы тиіс. Мөлшерлемелер төмендеуі мүмкін деген болжамдар бар. Мұндай жағдайда ұзақ мерзімді депозиттер өзінде оңтайлы мөлшерлемені жыл соңына дейін сақтап қалу басымдығына ие болады. Биылғы 6 айда Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы тауар айналым 0,6%-ке кеміді. Бауырлас екі мемлекет қаңтар мен шілде аралығында 1,4 миллиард ақш долларына сауда жасаған. Нақтырақ айтсақ, Қазақстан Өзбекстанға 994 миллион ақш долларына тауар экспорттады. Ал бұл мемлекеттен 367 миллион ақш долларының тауарын импорттады. Еліміздің сауда және интеграция министрлігі өкілдерінің айтуынша, Қазақстан Өзбекстанға 70 түрлі тауар экспорттай алады. Дегенмен әзірге экспорттаған тауарлардың басым бөлігі бидай мен ұн және мұнай газдың үлесінде. Егер екі тарап ортақ келісімді бұлжытпай орындап, ынтымақтастықты одан әрі арттыратын болса, 2026 жылға дейін тауар айналымда 5 миллиард ақш долларына жеткізуге мүмкіндік бар. Айта кетейік, алдағы уақытта Өзбекстан кондитерлік өнімнің импорттауына шектеу салмақ. Себебі осы 6 айда мемлекет тұрғындары шет елден 40 миллион долларға тәтті ас сатып алған және 32 миллион долларға сатқан. Осы айырмашылықты азайту үшін билік импортты шектемек, дегенмен бұл тыйым қазақстандық тауарларға салынбайды. Отандастарымыздың арасында жаңа автокөлік сатып алушылардың қатары артты. Мәселен, қаңтар мен тамыз аралығында ресми дилерлер 43289 темір тұлпар сатты. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 19,5%-ке көп. Осы есептік кезеңде ел тұрғындары көлік алуға 396,5 миллиард теңге жұмсаған. Бұл былтырғы көрсеткіштен 29,5%-ке артық. Жаңадан темір тұлпар тақымдағандардың 56%-і, яғни 24500-дейі отандық кәсіпорындарға жасалған көлік талған, ал 43%-і шет елдерден импортталған. Енді көпшілік таңдау жасаған көлік түрлеріне тоқталсақ, сұраныстағы темір тұлпарлардың көшін Лада бастап тұр. Тұрғындар осы маркадағы 1000-нан астам көлік алыпты. Екінші орында жапондық Toyota, ал үштікті Кореяның Hyundai түйіндеді. Қазақстан қор биржасындағы валюта бағамына тоқталай, ұлттық банк белгілеген ресми бағам бойынша ақштың 1 доллары 386 теңге 34 тиынды құрады. Айырбастау бөлімшелерінде долларда 387-388 теңгеден сатып алуға болады. Марал, мендегі ақпараттар легі осындай болды. Сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Талғат.